Қайырлы күн! Әңгімелер жинағы каналының оқырмандары. Қазақша контентті қолдап, төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Құдай-ау, біз көріспегелі 10 шақты жылдан асып кетіпті ғой. Я, Батимаш ол кезде біз қыз едік. Бес биенің сабасындай толық етшеңді келген қара торы әйел Батима өзінің бір кезде қыз болғанына шынымен де таңырқай. Сәл аңырқап қалды да, диванда шалқайып жатқан күйінде сағынып көріскен досы Зияны құшағына қыса түсті. Қыз күнінде бәрі жақсы, жаман қатын қайдан шығады деген осы екен-ау, қазіргі түріміз мынау деп қойды. Сен айтпаймын деді астан соң Зияға күле қарап. Бойың өсіп, бет-бейнең ашаңданып, денең толысырағаны болмаса, сол уылжыған қалпың әлі қыздан арықсың. Мектепте жоғарғы кластарда оқып жүргенде өзімізді бойжеткен санаушы едік. Бала екенбіз онда. Студенттік жылдар ғой, шын дәурен сүрген кезіміз. Бір қалада оқығанымызды айтсаңшы, сенмен бірге осы Алматыға келмегеніме әлі өкінем. Онда бәкеңе кездеспейтін едің ғой деді Зия, ойнан қылана. Сонда екен ау, бірақ бәкең болмаса Сәкен кездеспеді беді. Кім дейсің? Сәкен әйтеуір біреу дегенім ғой. Ал үнсіздіктен соң, қалжың ғой бәрі де деп қосып қойды. Батима ақталған түрмен, мектепте 10 жыл бойы бірге оқып, құлын тайдай бірге ойнап, бірге өскен құрбылар енді 12 жыл өткен соң бірақ кездесіп, осы аз ғана уақыт ішінде соншама өзгергендеріне іштей қалысып, бірін-бірінен көз айыра алмай ұзақ отырды. Кеше ғана тұлымдары желбіреген қыз еді-ау екеуі де. Енді мен құшақтасып күлісіп біраз мауқын басқан соң екі әйел үй тұрмыс тіршілік жайын сөз етіп кетті. Екеуден екеу отырып қою шайды тартып алған соң әңгіме тіпті қыза түсті. Таусылар емес, Зия деді бір кезде Батима кенеттен. Көптен көкейінде жүрген сұрағы есіне жаңа түсіп. Осы сен күйеуіңнен неге айырылыстың? Қанша сұрасам да хаттарыңнан ештеңе біле алмадым. Анығын айтшы. Зияның жүзіндегі күлкі лезде тарады да, бет пішіні ойыла, қамырықты, қалып қауысты. Мінезіміз үйлеспеді деген көзін бір нүктеден алмаған күйде. Келісе алмадық. Тағы соңында айттың. Түсінбедім сені. Естуімше ол соншама атақты адам болса да, жібекте есілген биязы, үлкенді аға, кішіні іні деп тұратын мейірбан жан көрінеді. Білетіндердің бәрі солай дейді, ал сен тіпті бала кезіңнен өзіңде аса ұстамды едің. Тұрмыстарың да жаман болған жоқ, сонда неменеге келісе алмадыңдар? Келіспедік, деді Зия, Батима айтқан сөздерді естімегендей, қимылсыз күйінде. Той қарсаңындағы хаттардың менде әлі сақтаулы. Не деп жазулы еді сонда? Өмірлік серігім болатын адамға кездестім. Бақытымды таптым деп. Батима деді Зия жалынғандай дауыспен. Мені тағы азаптағын келіп отырма. Сенен неше рет сұрадым. Осыны сөз қылмай қояйық деп. Сағынып кездескен құрбысынан мұндай реніш сөз күтпеген Батима тосылып қалды. Өзгергеніміз ғой деді аздан соң жәбірленген кейіппен. Сыр жасырушы ма едік бұрын. Бірақ менің анық білетінім сен оны әлі ұмытқан жоқсың, ұмыта алмайсың. Кімді? Зия селт етіп Батиманың аузына қарады. Кімді болушы еді? Арыстанды да? Сол кісі жамандаған бір адам көрмеппін. Өзі де Құдай берген жігіт қой, жұлдызы жанып ақ тұр. Бұл бастағаны ғана, әлі жас, 30-дың ішінде жаңа енді. Доктор, профессор, не керек Зия? Бақытыңды басқа тептің. Бақытымды. Зия ауыр күрсініп алды. Бақытымды басқа тептім ғой шынында да. Құдай маңдайыңа жазған қосағың емес пе арыстан? Түу Батимашай, тағы да арыстаныңды әкелдің бе? Зия денесін суық қарғыдай құшақтасқан қолын жазып, Батимадан алшаңқырап отырды. Сенің маңдайыңа жазылған арыстан еді дедің. Айтайын онда. Ал тыңда, кім екен? Мен өмірімде ондай адамды көрген емеспін. Ол ешкімге де ұқсамайтын. Толқынды, қалың қара шашын шалқасына қайырып қоятын, желкесіне дейін жететін арты көтеріліп, күйдіріңкіреп тұратын, онысы өзіне ерекше өң беретін. Ол сұлу емес еді, бірақ сымбатты. Аяғын салмақпен басып, жаймен ойланып жүріп келе жатқанда жұрттың бәрінен
еңселі көрінетін. Оның көзі, сен сондай көзді көргенің бар ма? Тыныш жатқан терең қарасулар болады ғой, соған ұқсас деді. Тіпті теңеу таба алмаймын. Күлмейтін, үнемі бір қалыпта тұңғиық селт етпеген күйінде тұратын да қоятын. Мен кейде Короленконың соқыр музыкантының көзіне ұқсататынмын. Біздің қыздардың бірі оның көзі өлген адамның көзіндей деп еді. Рас, кейде жанарынан жылт еткен от көрініп қалатын. Онысы ерекше көңілденген кездерінде болушы еді. Әйткенмен бұрынғы қалпында тез түсетін. Оның көзі неге сондай? Әлде бақытсыздығынан ба, әлде ой үстінде жүргендіктен бе? Зия қиялына төлеген мен Қышыбек махаббатын айтып бергендей болды. Зия сол сәтте басынан жаңа ғана өткізгендей ерні балбырап көзі күлімдеп. Батима деді құрбысының иығына қолын салып, алғаш сүйіскенің есінде ме? Кіммен, бәкеңмен бе? Жалпы дегенім ғой, бәкеңмен болмаса да. Қанша жыл өтті содан бері, қайсы бір қызықтар есте қалды дейсің? Немене? Бекеңе дейін болып беді біреуің? Бекеңе төртінші курста кездестім ғой, оған дейін. Қай қыз сау жүруші еді, өйтіп-бүйтіп долбарлап, ретін келтіреді ғой бекеңде. Сол жас сыптай жігіт кезінде, қазіргісінен де ебезде еді сорлы, өзін. Оншағына да қоймағам жоқ, әйтеуір біреумен бас қосу керек болған соң қазіргі кезде махаббат дегенің өзі қозы мен баяның заманы өтіп кетті ғой. Енді сол малтабарымды ешкімге айырбастамас едім. Балаларыңды ма? Кімде бала жоқ дейсің, оларды қойшы. Бекең менің жүрегімді балалары арқылы емес, өзінің көнбістігімен жаулап алды ғой. Әлі күнге дейін сол кейінде тұр десем тұрады, жүр десем жүреді. Суретін көрдің ғой. Қазіргіден сыйдалау келгені болмаса, жігіт кезінде де нағыз маубастың өзі еді. Ал сенің төлегенің просто молодец екен. Қызды алғаш киноға шақырған күні сүйіп алу деген. Бұл біздің соңғы сүйісіміз еді деді Зия. Әңгімесін қайта жалғап. Алғашқы және соңғы. Оның демі оттай ыстық еді. Ал ерні мені өртеп жібере жасады. Буындарым босап, еріп бара жаттым. Сол сәтте төлегеннің өзі қысса, құшақтап тұрмаған болса құлап қалар едім. Кейін арыстанмен бірге жүрген кездерімде мұндай ләззаттың дәмінде татқан емеспін. Бірақ өзімді өзім алдап, оны сүйем деп жүре бердім. Кейде шын солай сияқты көрінетінде. Арыстан ол кезде аспирант еді, ал төлеген. Төлеген тағы сүймек болғанда бірақ рет жидым есімді. Өзіме оны қаншама жақындатып алғанымды тез аңғардым. Масқарай таныспай жатып, ақындар өнер адамдарының бәрі жүргіш келеді дейтін. Әрине, мен мұның алғашқы қыз емеспін. Сол көп қыздың біріндей етіп мені де тастап кетеді. Басыма жалт етіп келген ой осы болды. Сол сәтте мен дөрекілеу бір қимыл көрсеттім. Төлегенді кеудесінен итеріп жіберіп, әйтеуір сытылып шықтым. Содан бастап өзім де әлі күнге дейін анық түсінбейтін бір іс басталды. Төлеген күнәра кейде тіпті араға күн салмай келеді. Мен көбіне шықпаймын, уақытым жоқ деймін, жалғыз-ақ ауыз сөз. Ал төлеген мұңайып тұрып-тұрып кетіп қалған соң бөлмеме келем де төсекке жатып алып оны ойлаймын. Жаңа шықсам ғой, қазір қолыстасып, ана тағы да жүретін едік, мүмкін тағы да сүйісер ме едік. Сол сәттің қайталануын аңсаймын, жан тәніммен беріліп кеткім келеді. Бірақ неге екенін білмеймін. Үнемі өз сезіміме қарсы әрекет етіп отырдым. Кейде шығушы едім, киноға не театрға барамыз. Ондайда сыртта ұзақ қалмауға тырысам. Төлегенді бойыма жуықтатпаймын, тіпті қол ұстасып та жүрмейтін болдық. Үнемі көкейімдегі сөздер емес, басқа бірдеңке айтам. Ол әңгімеге мүлдем қатыссыз болып шығады. Төлеген менімен сырласып, әңгімелескісі келуші еді. Өзінің армандарын, ойларын айтатын. Консерваторияны бітірем дейтін ол. Содан соң сен де мединститутты бітіресің. Ештеңе аңғармайтындай ары қарай іліп әкетем. Содан соң мен өзімнің ауылға қайтам. Ал сіздер атақ даңқ алу үшін Алматыда қала беріңіздер. Атақтың да даңқтың да керек жоқ дейтін ол менің бұл жолы. Әңгімені басқа жаққа бұрып жібергенімді байқаған соң мұңайып, шын мәнісінде құнды шығармалар жазсам болғаны. Ал мен көп жазам және тек жақсы туындылар ғана. Ол арманшыл еді, тіпті көп армандайтын. Кейде шалқып кететін, мен мықтымын дейтін, бәрінен де күштімін. Әлі көресің, бәрінде ұрып шығам, мақтаншақ деймін мен оны іштей. Ал кейде өнер жолының қиындығын әңгімелейтін, әй осы менен ештеңе шықпас деп қоятын.
Мен төлегенді ұзағырақ ұстауға тұрсам, көбіне әдей істеймін. Транспорт тоқтап қалған кезде талай жаяу жүріп жүрді. Өстіп кеш қайтқан бір күні жатақханаға жақындаған жерде екі-үш бұзақы жабылып, бар киімін сыпырып әкетіпті. Өзін соққыға жығыпты. Әйтеуір тірі қалған. Осы жол оған қаншалықты қымбатқа түскенін кейін ғана білдім. Ол тақыр жетімеді. Әкесі де шешесі де туған-туысқандары да жоқ. Ешкім қаражат жағынан көмектеспейтін. Және ол кезде жағдай қазіргідей емес. Ақша тауып киім алғанша ай бойы жолдастарының бірінің ескі пальтосы мен костюмін киіп жүріпті. Осы уақыт ішінде маған бірер рет қана қатынады. Ұялған болу керек. Тіс жармады. Бар болғаны бір үлкен дүние бастадым. Бітіріп тастайын едім деді. Жағдайым келіспей, созылыңқырап барады. Уақыттан да таршылық көріп жүрмін деді. Арыстанмен сол төлеген келмей жүрген шамада таныстым. Бұл екеуі дүниенің екі шеті сияқты еді. Біріне бірі мүлдем ұқсамайтын. Төлеген көркем өнерге табынса, Арыстан әдебиет, музыка дегендердің бәрін еріккенің ермегі санайтын. Бұрын ғой дейтін ол біздің елімізде. Толстой да, Тургенев, Пушкин, Чайковский да болды. Бірақ Россия артта қалған меше мемлекет еді. 1905 жылы Жапониядан қалай жеңілгенімізді тарихтан оқыдық. Орыс армиясы мен Платон Толстой сақтап қаламады ма? Ал қазір ілгері дамыған ғылым мен техникалардың арасында Советтер одағы дүние жүзіндегі ең қуатты, ең алтынғы қатарлы державаға айналып отыр. Маған Арыстанның батылдығы ұнады. Киіп жарып жүретін. Және артық ауыз сөз айтпайды. Қыз көңілін немен алдарын қаруды біледі. Әйткенмен оны сізден беріге жақындаспадым. Мен төлегенде қызғаныш сезімін тудырғым келді. Білсін дедім онсыз да өмір сүре алатынымды. Бір жексенбіге екеуін қатар шақырдым. Үнемі кешігіп жүретін төлеген бұл жолы ерте келді. Арыстан біз есік алдында шыққан кезде бірақ жетті. Мен тіпті екеуін таныстырсам ба деп ойға кетіп тұр едім. Арыстан бөгет жасады. Кешіріңіз деді ол төлегенге қарап тұрып. Бұл кісі бізбен бармақ еді. Сүй деді де мені қолтықтап алып жүре берді. Төлегенге ызам келді. Неге ол да өстіп алып кетпейді? Бұл ойымның ісі насырға шапқандығын кейін білдім. Бір ай бойы төлеген көрінбей кетті. Үлкен дүниесін аяқтай алмай жатқан болар деген кекесінмен өзім іздеп бармадым. Ақыры бір күн одан хат алдым. Зия диваннан тұрды да жатын бөлмесіне барып, бір көк конверт әкеп құрбысының қолына берді. Батима аузы ашық конверттің ішінен ескіріп сарғайыңқыраған төрт бүктеулі қағазды алып жазды. Арасында бірнеше жерден сынған фото бар екен. Сол ма? Бұл Зияның өз суреті болып шықты. Сол жылдардағысы. Қалың қызғалдақ ортасында тұр. Шашында, омырауында да гүл қыстырылған, қолында да гүл. Сәл еңкейіңкіреп, езуінде күл ойнайды. Батима суретке қарап. Бұл өмір жылы қызыл гүлге толы сияқты көрінетін кездегі суретім ғой деді Зия. Естілер естілмес. Қойсаңшы, қайғы түбіне бата бермей, бетің әжім түсіп отырған жоқ. Жассың, сұлусың, тек ден сау болсын. Әлі қысқа мен жайсанның талайына кездесесің. Білмеймін деді. Қабақтарының арасы қосылыңқырап, ойлап қалған Зия. Оны күйіме кетем деймін. Бірақ ол күндер оралу қайда. Енді мен үшін ең тәтті минуттар өткенде қиялдаған сәттерім ғана болмақ. Жарайды оқи ғой. Ішіңнен оқы, мен сенмен үлесіп отырам. Бұл хаттың әрбір түріне дейін жатқа білем. Зия, саламатпысың. Осы сөзден кейін нүкте қойдым. Өйткені енді қайтып сенің даусыңды естімейтінімді жақсы білем. Мен кетіп барам. Қатты соқтың ғой, не айтайын саған. Адам өз қолын өзі кесе ала ма? Саған ауыр сөз айтарлық дәрмен жоқ менде. Абайдың бәрімізде білетін бір өлеңін, қаншалықты тереңдік, қаншама сыр барын осы қазір ғана жүрегімен сезіндім. Дүниеде сірә сендей маған жар жоқ. Саған жар менен артық табылса да, сорлы асық сарғайса да, сағынса да, жар тайып, жақсы сөзден жаңылса да, шыдайды риза болып жарысыне, қорлық пен мазағына табынса да, мен адамның ең асыл, ең асқар сезімдерін музыка ғана толық жеткізіп бере алады деп ойлаушы едім. Әрине, сол құдіретін білем деген мен де. Ал мынадай сөз. Шыдайды риза болып жарысыне, шыдадым ғой мен де.
бақытты едім сол кездердің өзінде. Әншейін ғана сенің даусыңды естіп тұрудың өзі маған қаншама қуаныш әкелуші еді. Қорлықпен мазағыңды көріп жүрсем де сенің сол даусыңды ести бергім келетін. Бірақ амал бар ма? Осылай болуға тиіс. Шығар. Мен бұдан әрі Алматыда қала алмадым. Осы соңғы айлардың ішінде сүйеніш іздедім, таппадым. Маңдайымнан сипайтын жан жоқ. Қайғы қуанышымды бірге бөлісеме деп едім сені. Ал сен мені қиыншылық көріп жүргенде жебеудің орнына жерледің. Өтіп кетті ғой соңғысың. Дәл бұлай аяқтаймыз деп еш уақытта ойлаған жоқ едім. Сені алғаш көргенде ақ арманым, аңсағаным өзің ғой деп ем. Сол ән саған арналған еді. Өз әнімді сенің аузыңнан естігенде төбем көкке жеткендей болып ем. Мен емес, сенің өзің шығарып маған арнап айтып тұрғандай көріндің. Содан соң бір сәт бақыт құшқандай да болдым. Бірақ кеудемнен итеріп тастадың ғой. Қолыңнан дағы әлі тұр. Алайда саған өкпелеуге қақым бар ма? Кешір. Қазір ойлап отырсам, сол кезде үлкен бейбастық жасаған екем. Кешір мені. Мені ұнатпаған шығарсың. Әйткенмен сен тым қатаңдық жасадың. Мінезің қатты екен, неткен қызсың. Мен сені жарым дер едім, жаным дер едім. Ал сен тас бауыр екенсің. Әнде менің жүрегімді жарып шыққан. Әнде жібітпеді-ау. Бірақ сезімнің шынымен де ақ соншама алдамшы болғаныма. Сен қаншама теріс мінез көрсетіп жүрсең де, ішкі бір дауыс маған үнемі сыбырлап тұрушы еді. Сен оған ұнайсың, ол сені сүйеді деп. Мен көңіліме қатты сендім. Сенің көзіңнен кейбір қимылдарыңнан маған деген жылы сезімің ұшқынын аңғарып қалушы едім. Әлде солай болып қана көрінеді ме? Солай болғаны ғой. Әйтпесе бетермедің. Қатты соқтың, қорладың ғой. Қайтейін. Бірақ алдамшы сезім құрғыр көзді көріп тұрғанда әлі сенбейді. Зия сені сүйеді деп сыбырлайды. Дәл бүгін онысына сене алар емеспін. Осы уақытқа дейін сеніп ем. Алдандым ғой. Жат біреудің құшағына кете бердің, беріп қойдың. Қош бол, сау бол. Сенің шексіз бақытты болуыңа тілеймін. Одан басқа не келеді менің қолымнан? Қош, сау бол жаным. Ақ тілегім мен тілеймін тағы да бақыттың тасын. Артық ауыз кеткендерім болса кешіресің. Бәріміз де пендеміз ғой. Әлсіздік жасаған шығармыз. Төлеген. Батима хатты оқып болған соң Зия әңгімесін жалғастырды. Менің басым алғаш оралған ой. Қайда кетеді, неге болды? Бір сұмдықтың келгенін білдім. Басым зеңгіп айналып қоя берді. Трамвай аялдамасына жүгірдім. Әлі тұрмын. Трамвай жоқ. Енді такси ұстамақ болдым. Қырсыққанда қымыран реттеген такси де табылмады. Өтіп жатыр. Ақыры біреу тоқтады. Жол бойы шоферді асықтырумен болдым. Бұл да бір жай бұрысақ екен, ештеңе менісі жоқ, қалыпты жүрісімен тарта берді. Бұдан жылдам жүруге тыйым салынған дейді, авария жасауымыз мүмкін. Консерваторияның жатақханасы қай жерде екенін, шамалағаны мен Төлегеннің қай бөлмеде тұратынын білмейді екен. Енді кіріп шығып жатқан студенттерге сұрауға тұра келді. Төлеген екен жігітті білмейсіз бе деп сұрадым. Қорапқа салынған флейтасын құшақтап, тық-тық басып келе жатқан әдемі қыздан. Төлеген: ол қазір мұнда тұрмайды. Енді, осы жақында оны не пәтерде болу керек, анығын білмеймін. 7-ші бөлмеге барыңыз. Бірге оқитын балалар сонда жатады. Бір қонақ құмарын қара жігіт шықты. А, Төлеген кіміңіз еді, деді ол, менің сұрағыма жауап беріп. Жай танысым. Өте өкінішті, дейді ол, қолының сыртымен аузын көлегін. Төлеген кеш кетіп қалды. Төбемнен жай түскендей болды. Қонақ мұрын жігіттің бұдан соңғы айтқан сөздерін естігім жоқ. Үйге қалай келгенімді білмеймін. Ертегіне қайда бардым, қайда кетті екен, адресін біліп хат жазбақпын. Жеткенше не айтарымды деп ойлап едім. Төлеген дермін. Деймін, өзіңнен басқа ешкімде жоқ. Сенсің менің қалғаным. Еркелей наздана жалғызым, дейді. Төлеш неткен төзімсіз жігітсің. Менің шалдуырып қалжыңымды көтере алмағаның ба? Қызғаншақ екенсің ғой. Кім ол сенің қасыңда? Дүниедегі барлық жігітке сен айырбастары ғаным ба?
қайғыны ұмытып бір сәт бақытқа қайта кенелдім. Есік қаққанда кешегі қонақ мұрын қара жігіт тағы шығып, «А!» дейді ол. «Алдартыңызға қарамай, тура жүгіліп едіңіз, қайтып келдіңіз бе? Төлеген қашан кетті?» деп сұрадым. «Алдыңғы күні» дейді ол. Осы кезде менде күмән туа қалды. Әрине Төлеген кеткен жоқ, ол қолын тастап қайда барушы еді. Арман емес пе еді композитор болу? Әзілдеп жазған ғой. Қазір осы бөлмеде отыруы да мүмкін. Мені сынайын деген шығар. Кеше кетті деп едіңіз ғой. Қонақ мұрын жігіт сәл аңырқап, «А» деді тағы да. Кеңсірген мырс етіп. Мен ол сөзді айтқаннан бері бір күн өтті емес пе? Арқамда ызғар барып жатты. Есімнен адасып. Кетті деп тұр емес пе? Демек кеткен. Айтқан менде әлі үміт бар еді. Кетсе қайда кетті деп сұраймын. Бейхабармын дейді қонақ мұрын жігіт. Міз қақпаған күйінде. Өзі де білмейді ау деймін қайда бет алғанын. Новосибирск жақтағы бір қазақ ауылында ағайындарымен тұрады дегенім, естігенім бар. Жалпы тыйық жігіт еді, ешкіммен сырласпайтын. Өте жақсы жігіт еді, деді менің бас аяғымды көзімнен шолып өтіп. Бірақ қиқарлау болатын, өзі айтқанынан басқаға көнбейтін. Соңғы кездері шырт етпе ашуланғыш болып кетті. Дегенмен сөзге келісіп стипендиясында алып алды. Қыс бойы қалай күн көргенін білмеймін. Сірә жексенбі күндері әр жерге барып қол жұмыс істеп ақша тауып жүрсе керек. Қабілетсіз жігіт емес дейді ол. Сәлден соң маған қадала қараған қалпы. Тек жазғандары бұлай нелеу келеді. Ақыл кеңес ретінде достық сынды айтып көрдік. Адам бір алжысса қайырылуы қиын ғой. Көкке шашып жүрген жерге түсті. Тыңдамады. Ақыры соның түбіне жетті. Сонша сұрайтындай кіміңіз еді дейді. Жерлесіңіз бе? Жоқ, жігітім. Жігітіңіз бола тұра жайынан ештеңе білмегеніңіз қызық екен. Аздан соң бүгінгі кеш әдемі екен дейді. Кино көргіңіз келмей ме? Рахмет айтып кетіп отыраудан басқа ештеңе қалған жоқ. Мен сөйтіп жоғалттым Төлегенді. Жоғалған нәрсе табылды да ықтимал ғой. Табам ба деген үмітте болдым. Алматыға әйтеуір бір келер. Сонда маған қалайша соқпай кетеді. Көшеде үнемі жан жағыма қарап жүремін. Осылай жүріп бір жыл өтті, екі жыл өтті. Азаппен үшінші жыл тағы өтті. Осы үш жыл бойы арыстан менің соңымнан қалмады. Әйткенмен оған жылышырай берген емеспін. Енді маған келмеңіз. Мен басқаны кімін деп талай айттым. Міз бақпайды. Көбіне сөзді басқа жақ аударып жібереді, немесе бәрін қалжыңға айналдырады. Өзінің жолдастары лабораторияда бірге істейтін қыздар жайлы ананымнан айтып, біраз тұрған соң киноға сүйрейді. Қанша дегенмен мен де пендемін ғой, бірде-бірде жіби бастадым. Төлеген саған жоқ, оны ұмыт деп өзімді өзім азғыратынды шығардым. Бірақ мұным үшін Төлеген мені қатты жазалады. Өзі жоқ болса да әндері соңымнан қалмады. Ара-тұра радиодан айтылатын, ал жастар жағы аузынан тастамайтын. Кештерде де жиын тойларда да Төлегеннің өзіме арнаған әнін естігенде не болып кеткенімді білмеуші едім. Өткен күндер көз алдыма келе қалатын. Қар жауса үйде отырмаймын. Жылы киініп алып сыртқа шығамда баяғы Төлеген екеуміз қыдырған жерлерге барып жалғыз өзім жүрем. Сол арман болған түнге ұқсас талай кешті өткіздім. Бірақ қасымда Төлеген болған жоқ. Талай рет сол кезде Төлегенге еркелегенім есіме түсіп аспаннан жауған қар тершіктеріне алақанымды тосып тұрдым, бірақ мені ешкім де құшақтап сүймеді. Ақыры мен мединститутты бітіріп, іргедегі Жамбыл ауданына қызметке кеттім. Уақыт өткен сайын Төлегенді кездестірем деген үмітім жіңішкіре берген еді, енді үзілді. Бақытымды шынымен де жоғалтқаныма көзім жетті. Адам неге болсын көндігеді екен, көндіктім. Көндікпегенде не істейсің? Арыстан маған жексенбі сайын автобуспен келіп айтатын. Ақыры мен Төлегенді ұмыттым деп өзімді өзім сендірдім. Аз уақытқа ұмытқандай болдым. Арыстанның құшағына құладым. Той аяғы тарқар-тарқамастан Арыстан кандидаттық диссертациясын қорғады да Новосибирскке ауыстық. Арада 4-5 жыл өтті. Күйеуге шыққаннан соң алғашқы айларда Төлегенді қайта ойлап жүрдім де бірте-бірте ұмыттым. Шындап ұмыттым. Арыстан жаста болса атақ, абыройы зор, мәртебесі биік, басына бақ мансап үйірілген ғұлама шалдардың өзі оны жоғары бағалайтын. Жас деп әлпештейді, болашағы зор деп сыйлайды. Мұны мен де мақтан етемін. Тек араласып жүрген дос жар саналатын адамдардың бәрінің де арыстанға ұқсастығы мейізі қылған. Бұлардың көпшілігі дүние қызығынан бейхабар, есеп машиналарынан
басқа ештеңе де шаруасы жоқ, өз ісіне берілген фанатик жандар еді. Арыстан екеміз бақытты сияқты едік. Жұрт қалай тұрса, бізде солай тұрып жаттық. Адал жар болдым. Бір арманым сәби көру еді. Тақтыр жазбаған екен. Әйткенмен бұл арыстанның ойына кіріп шықпайтын. Төлеген сияқты оның да мен түсінбейтін мінезі көп еді. Бірақ бір ғажабы, нешеме жыл отасақ та жиіркелесіп сырласып сөйлесе алмайтын. Бойында әлденедей дүлей күш бар сияқты. Адамды езіп жаншып тұрады. Шынымды айтайын, мен одан қорқатын едім. Обал нешік екеуміз өте тату тұрдық. Шынаяқ шылдырап көрген емес, сүйтіп жүргенде бір күні. Сен жындыхананы көргенің бар ма? Қаланың шет жағында тұратын клиенттеріме бара жатып, қасынан өтіппін. Дүниеде мұндай сұмдық болады деп ойлаған жоқ едім. Сыртқы ағаш дуалын жинап тастып, кірпіш қабырға қала-қала жатыр екен. Аула биік шойын шарбақпен қоршалған. Ар жағында адам көрінбей, тағы да аңға көбірек ұқсас, үсті-бастары алба-жұлба кісілер жүр. Біреулер отыр, біреулері киімдерін сыпырып тастап, тақыр жерде күнге қыздырынып жатыр. Көбі бет алды, ыржалақтап өздерімен өздері болып жүр. Екішеуі мені көріп, атам заманға частушкаларды айта бастады. Менің зәрем ұшып кеткен. Осы араға жақындамай айналып жүретін болдым. Бірақ көп ұзамай, аңдаусы да тағы да үстінен шығып алыппын. Тезірек жанынан өтіп кетуге тырыстым. Кенет өзіме бүйірден біреудің қадала қарағанын сездім. Жалт бұрылып едім. Үсті басында сау тамақ шашы, ипа-типа сабалақ біреу шарбаққа жабылысып, қимылсыз сілейіп тұр екен. Мен жалт қарағанда ол баж етіп қолымнан бетінен басты да теріс айналып, ес түсімді білмей диванға құлай кеттім. Бұл Төлеген еді. Дегенмен көзіме сенбедім. Анығын білейін деп 3-4 күннен кейін қайта бардым. Бас дәрігер қартаң адам менің Төлегенге келгенімді естіген соң үндемей астырды да. Ол кіміңіз деді? Жай танысым дедім. Онда жөн деді. Өзінің туған тосқаны жоқ жігіт еді. Осыдан 6-7 жыл бұрын деймін, бір жамағайындары әкеп тапсырды. Шөп шауып жүргенде далада ұйықтап қалған екен. Содан ай туғанда бірақ оянды. Алғашқыда айғайлап өлең айтып, тыныштық таппаған екен, кейінірек мүлдем тіл қатпайтын болыпты. Осында өткізген жылдарының ішінде бірде-бір рет тентектік көрсеткен емес, үндемейтін. Тек кей-кейде қолын ербеңдетіп сірә батыс классиктерінің шығармалары болу керек. Әлденеде бейтаныс әуендерді ысқырып кететін, және бір бастаса Құдай сақтасын, жуық арада қоймайтын. Біздің жұмыстың жайын білесіз, бірақ оған көп күш қолдана бермейтін. Біз сау кезінде өте ақылды жігіт болған сияқты. Дегенмен сіз кешіктіңіз, ол бүгін таңға жақын дүние салды. Мен теңселіп кеттім. Білем, дәрігер қолымнан ұстай алды. Бүйтіп жүргенше өлгені жақсы болды деді. Ол сондықтан қуануыңыз керек. Қапа болмаңыз деді тағы да дәрігер. Мені бекіте түскісі келіп, бұл фәниге кімдер келіп, кімдер кетпеген. Бәріміз де өлеміз, бірақ байғыз соңғы 3 күн ішінде қатты азаптанды. Әлде кімдерді атап шақырып, әлде біреулермен күбірлеп сөйлесімен болды. Көптен бер қойып кеткен ескі әдетін басып, ыңылдап әлденеден бір мелодрамаға салды. Дегенмен деді дәрігер аздан соң, танысыңызды ақырғы рет көріп қалғыңыз келсе асығыңыз, әлі жерле қоймаған шығар. Мен не өлі емес, не тірі емес дәрігердің соңынан ердім. Ол созылып тыныш қана жатыр екен. Сол баяғы күйі, сол баяғы менің Төлегенім. Бірақ түсі суық, жағы сорайып, танауы қусырлаған сұп-сұр. Мен жақындап кеудесіне айқастырылған қолын ұстауға да қорықтым. Шап беріп, сенсің мені өлтірген дейтін сияқты көрінеді. Айткенмен Төлегеннің сүйегін алып қолдан қоямыз деуге батылым жетті. Үйге келген соң Арыстан екеуміздің арамызда үлкен жанжал шықты. Мен өз айтқандарымды істедім. Төлегенді жер қойнауына тапсырған күннің ертеңінде өзіме осынша бақытсыздық әкелетін қаланы да Арыстанды да тастап Алматыға тартып отырдым. Қара көлеңке бөлмені меңіреу тыныштық кернеді. Екі әйел біріне бірі тығылысқан қимылсыз үнсіз отыр. Тек қабырғадағы ағаш қораптағы үлкен сағаттың бір қалыпты самарқау соққан тықылдағы ғана естіледі. Сүйегіне барғанда алдым жаңағы суретті деді. Аздан соң зия тыныштықты бұзғысы келмей. Сыбырға жақынан мен төс қалтасынан шығыпты. Сірә кезінде біздің қыздардың бірінен қалып кетсе керек.
Өзім жат біреудің құшағында жатқан кездерімнің бәрінде де суретім Төлегеннің төсінде тыныстапты. Мен арам денемді сатып, алдамшы сезімге елітіп жүргенімде, оның осы жансыз суреттен басқа ештеңкесі болмаған. Ал мен қазір көңіл жұбатуға оның суреті жоқ. Тек бір жапырақ қағазға жазған хаты. Міне, әні. Әні деді Батима сұрауға да қорыққандай. Тұңғырып, ол қандай ән? Зия сағат тықылдағанына құлағын тігіп, сәл отырды да Батимаға студент кезінен бері жақсы таныс бір әнді нәзік дауыспен жайлап бастап, қайырмасына келгенде әрі қарай соза алмай, өксіп-өксіп жылай берді. Әңгіменің соңы. Қазақша контентті қолдап, төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.